Сәлем достар, менің каналыма қош келіпсіздер. Бүгін мен сіздермен баклажаннан жасалатын ерекше салат, тещин язык салатының жасалу жолымен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге баклажан, қызанақ, майонез, сарымсақ және жұмыртқа қажет болады. Алдымен баклажандарымызды жуып, турап, тұзды суға жарты сағатқа батырып қоямыз. Содан соң жұмыртқамыз бен тұзды араластырып, дайындап аламыз. Баклажандардың суын сорғытып, жұмыртқаға бір батырып, оны қызып тұрған майымызға жақсылап қуырып аламыз. Екі беті қып-қызыл болғанша қуырамыз. Барлығын қуырып болған соң біз қызанақтарымызды тураймыз. Қызанақтарды дөңгелек етіп тураймыз, ал сарымсақты үккіштен өткізуге болады, немесе ұсақ етіп турауға болады. Және де біз оны бутерброд тәрізді етіп жасаймыз. Баклажанның үстіне майонезімізді жағып, үстіне сарымсақ қоямыз, және де дөңгелектеп туралған бір қызанағымызды қойып, үстіне баклажан қойып, біз осылай әдемі етіп жасаймыз. Біздің салатымыз дайын. Сіз де жасап көріңіз. Сізге ас болсын. Қонақтарыңызды қуандырыңыз. Ұнаса тіркеліп, лайк басыңыз. Сау болыңыз.